облыс бойынша халықты сапалы ауызсумен қамтамасыз ету мәселесі шешіліп келеді Бұйыл осы бағытта 62 инвестициялық жоба қолға алынды оған ел қазынасынан 22 миллиард теңге бөлініп отыр ал су құбырларын жөндеуге 2 миллиард теңгеге жоқ қаржы қарастырылған биыл тіршілік нәрінен тарығып отырған бір қатар елді мекенге су тартылады басты басымдық ел орда маңындағы ауылдарға беріліп отыр атап айтсақ аршалы целиноград және шортанды аудандарында ірі жеті жоба жүзеге аспақ бұдан бөлек осы облыс орталығында талай жыл жыр болған су тазарту станциясы салынады деп жоспарланып отыр Цель целях улучшения качества воды облыс орталығындағы су сапасын жақсарту мақсатында су тазарту станциясын салу жобасы жүзеге асуда бұл жоба 2009 жылдан бастап қолға алынған бірақ құрылыс материалдарының қымбаттауына байланысты жоба көп қаралды енді мақұлданды жоба құны жеті миллиард теңге осы жылға бір жарым миллиард теңгесі бөлінді тағы бір ақжолтай жаңалық осы жылы 2000-ға жуық ақмылалық көптен күткен көгілдір отынға қол жеткізді биыл алты ауылға газ тарту көзделген ол жұмысқа 7,5 миллиард теңге бағытталған имеются три проекта уже разработанных это сонымен қатар үш ауылда атап айтсақ қызылсуат қаражар және тайтөбе ауылдарына газ тарту жобасы әзірлену үстінде бұдан бөлек қосшы қаласы мен қараөткел және Ақмол ауылдарының жобасы аяқталып қалды бұл жобалар 2024 жылы жүзеге асады жарықтандыру жұмысы да жаңданып жатыр дейді сала мамандары осы бағытта 67 жоба жүзеге асады жалпы осы жылы коммуналдық саланы дамытуға 65 миллиард теңге бөлініп отыр ақмарал құсайынова медет қайыркенов көкше ақпарат